Бүгін Арапа, ал ертең Иса мұсылман халқы үшін қасиетті Құрбан айт мейрамы. Биылғы діни мерекеде елдегі қалыптасқан жағдайға байланысты бірқатар шектеулер қойылып отыр. Бұл туралы баспасөз орталығында өткен брифингте дін өкілдері ресми мәлімдеме жасады. Сондай қаламыздың бас имамы биылғы жылдың құрбан шалу тәртібін де түсіндіріп өтті. Биылғы жылы Құрбан айт 20-шы шілдеге келіп отыр. Yani 19 şilde birinci Arafa günü yani Zulhicce aylarının 10, 11, 12, 13, 14 yani 19 şilde Arafa günü al 20 şilde Kurban Ayt'ın birinci günü bu esepteynet. Бас имамның айтуынша бас санитарының соңғы қаулысына сәйкес биыл құрбан айт намазы оқылмайды. Ал Шымкент қазір қызыл аймақта болғандықтан құрбандық шалу өткен жылғыдай онлайн өтпек. Ниет білдіруші құрбан 2021.kz сайтына кіріп, өз тұратын өңірді таңдау арқылы төрт түліктің бірін құрбандыққа шалылады. Төлем жасау да онлайн қарастырылған. Құрбандық шалатын кісілерге арнайы биылғы жылы біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы былтырдан бастап осы індетке байланысты құрбандық 20-21 деген сайтты іске қосты. Осы сайт арқылы біздің Шымкент қаласында құрбандық шалу онлайн арқылы болатын болды. Оған арнайы әкімшіліктің тарапынан жалпы біздің әкімшіліктің ауыл шаруашылық басқармасы бар. Осы біздің әкімшіліктің қолдауымен қаламыздағы сол таңдалып бір қасапхана бекітілді. Барша мұсылмандарды сол құрбандық 20-21 сайт арқылы құрбандық шалу міндеттерін өтеуге шақырамыз. Құрбан 2021.kz сайтында тұрғындар бірінші ұяшықта құрбан шалуға ниет білдірсе, екінші ұяшықтан малдың құрбандыққа шалынғанын қадағалай алады. Ал үшінші ұяшық арқылы жағдайы төмен отбасылар өтінім қалдырып, мал етін алуға тапсырыс берулеріне мүмкіндік қарастырылған. Дін өкілдері құрбандыққа шалынатын малдың арнайы жас мөлшері бекітілгендігін ескертті. Яғни қой, ешкі 1 жастан, сигер 2 жастан, ал түйе малы 5 жастан асқан болуы тиіс. Қазақстан мұсылман діни басқармасы биылғы жылы осы мынау қой малын төлдеу уақытын есептей келе, шариғаттың талаптарын есептей келе, қойдың жасы, яғни шалынатын рұқсат берілген қойдың жасы 1 жасқа толу керек, яғни 12 ай болу керек, яғни міне осы нәрсеге де көбірек мән берсеңіздер екен деген ниетіміз бар. Одан кейін мынау құрбан айт күндерінде жаңағы құрбан ниеттері арнайы жаңағы біздің онлайн форматта тіркелген мұқтаж отбасылар өздерінің мекенжайларын оңысты көрсетеді, телефондары бар, ауданы бар, өзінің тұрмыстық жағдайы бар тіркеледі. Сол арқылы біздің ерікті топ мүшелері үй-үйлеріне өткен жылғыдай жетісіп беретін болады. Сондай-ақ дін өкілдері мұсылман қауымын сақтық шаралары үшін қойылып жатқан тыйымдарға түсіністікпен қарауға шақырды. Перизат Ортай, Рулан Рүстемов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.